Барлықтарыңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге осындай көріністен бастағым келіп отыр. Әрине біз бүгін кухняны эмульсиялайтын боламыз. Әрине папамыз тез-тез өйткені эмульсиялау керек, сондықтан біз мына жерді тез-тез босатып жатырық. Өйткені тағы да жұмысы бар, сол жұмысқа кету керек. Соменен уақытты бос кетірмей осы жерді бір эмульсиялау алу керек, өйткені қалып кетеді тағы да. Қазір енді папамыздың жұмысы өте тығыз, көп, сондықтан уақытты да аз, осындай бос уақытын өйстіп пайдаланып қалатынымыз бар. Мына жерде мынандай шыбын жабысып қалатын, осындайды бір ай бұрын қойған болатынымыз, бірде-бір шыбын жабысқан жоқ. Неге екенін білмеймін. Бұл жерде мен тек қана жинастырғанымды түсірдім, өйткені енді уақыт аз болғандықтан тез-тез түсіре алмадым. Оның үстінен телефонымды заряд отырып қалған, сонымен зарядқа қойған болатынмын. Сонымен түсіруге үлгере алмадым. Мына жерде енді шкафтың ішін жинастыратын боламыз. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, жоғарғы жағы өте керемет әдемі болып тұр. Төменгі жағын қарасаңыздар, осылай шашылу болып жатыр. Алдыңғыны енді қыдырған кезде осы жақта киімдер болатын, өйткені дала қазір кешке таман салқын, сондықтан осы жерден жаңағы киімдер тіздеген болатын. Сонымен шашып тастадық, тез-тез жиналу керек болды да, одан кейін тез-тез үтіктеу керек болды, сондықтан жинауға үлгермедім. Мінекей енді қазір барлығын жинастыратын боламыз. Бұл жерде тек қана күздік киімдер, жаздық киімдер жоқ. Бұл жерде по-моему, бұлар кейінен жуылған киімдер болу керек, сондықтан осы жерге қойып қойғам, или симай қалған, жоғарға симай қалған, соменен төменгі жаққа қойып қойған болуым керек, и вакуумный пакетке салмаған екенмін. Шынын айтқанда кухняның іші өте қатты кірлеп кеткен, өйткені 1-2 жылдай болды, по-моему, 1-2 жылдай болды, не ремонт жасамамыз, оның үстінен біз ар жағына душ қостық, сол кезден бастап ештеңе істемеген екенбіз. Осыдан кейін эмульсиялаған кезде кәдімгідей кухняның кәдімгідей іші тазарып, көзіміз ашылып, кәдімгідей әппақ боп, сондай керемет болып қалды. Әлі де кухняда тірліктер біткен жоқ, соединитель жуу керек маған. Ол өте қиын, өйткені ол жердегі кішкентай болса да, ол соединительге біраз күшін кетеді, өйткені менің швабрам жөнді емес. Магазиндерді қарау керек, бір жақсы бір швабра алып, содан кейін барып жусам ба деп жүрмін, қарайтын боламын. Әрине, жаңа тиімді бағасына да қараймын. Егерде қатты қымбат болса, онда алмаймын. Егерде орташа бағада болатын болса, алатын боламын. Маған кейін кезде швабраның өте кішкентай шелікпен сондай ұнап жүр. Енді бір жақта бар ма, жоқ па, оны қарастыру керек. Мінекей өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, мына жерде пастельдерді, артық пастельдерді қазір вакуумный пакетке салып қоятын боламыз. Бұлар да өзім киімдермен бірге араласып жүр, сонымен лучше вакуумный пакетте тұрған жақсы. Оның тағы да Алматтан кішкентай болып қалған киімдер шықты, оларды да сол вакуумный пакетке салып қоятын болам, өйткені басқа салатын жер жоқ. Сандық бізде ол деген керемет тола, оның ішінде соңғы жинағанымда тағы да үстіне киімдер тығып әйтеуір сыйғызып сөйтіп салған болатын. Енді бір жол 3-4-еуін салсам точно сандық 4 жаққа қарай құлайды. Мен осы киімдерді уақытша осы жерге қойып қойдым. Әрине әлі бізде көп қоятын жер жоқ, мысалға киім жинайтын жер жоқ. Осындай кішкентай болып қалған және де артық болып қалған киімдер қоятын жер, ол бізде тек қана жоғарғыдағы кішкентай шкаф. Ол жерде мысалға жаздың күні қыстық киімдерді жинаймыз, қыстың күні жаздық киімдерді жинаймыз. Әрине жаздық киімдер жұқа болғандықтан тез сиып кетеді. Қыстық киімдер енді сәл проблемасы бар. Қалай сыйғызам, қалай жинайым дегендей сондай басын қатады. Мына жерде енді шкафтың іші, бұл жерде де шкафтың полкаларында киімдерім шашылып кеткен. Киім іздеген ба, өзім шашқан болуым керек соған қарағанда. Сонымен ол киімдерді де жақсылап реттеп қоятын боламын.
Мына жерде енді Алматтың 3-4 киімі қалыпты өзінің полкасында. Соған қарағанда бұл біраз футболкаларын киіп тастаған, бағана стиркаға салған кезде көрдім, и біразынан жаңағыдай босаттым дедім. Сонымен осындай кішігірім футболкалар қалған. Бірақ футболкаға алған ғой. Мінекей сіздермен бірге жақсылап барлығын жинап алдық. Мінекей өздеріңіз көрдіңіз, жоғары жаққа тиген жоқпын, тек қана астын жинастырып алдым. Одан кейін мінекей өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, мінекей бұл жерде бізде қыстық киімдер осылайынан тұрады. Енді бәрі тығылып тұр бұл жерде, сондықтан құламайды ол киімдерге, қорықпаймын, құлайды, төбемізге құламайды деген ондай проблема жоқ. Одан кейін сіздермен бірге микроволновканы жақсылап сүртіп алатын боламыз. Жумаймыз, өйткені бұның ішінде тек қана нанның қоқымы, соны жақсылап сүртіп аламыз. Оның үстіне кішкене шаң болып қалған, и тарелкасы ластанып қалған. Сол тарелкасын жақсылап жуып алып келем, сүртеміз деппін ғой, жуып алып келем дағы. Одан кейін барып микроволновканың ішін жақсылап сүртетін боламыз. Бұның ішіне енді көбінесе бізде нан мен сыр қояды, сол кезде солайынан көбінесе шашылады. Көбінесе солай шашылады, былай микроволновка қаттығындай кір болып, май шашырамай. Микроволновка жақсы нәрсе ойлап таққан, ол крышкасы өте жақсы, біраз майдан, сондайдан кәдімгідей қорғайды. И бізде көбінесе сол нанға и тамақты көп сала бермейміз бізде, өйткені бізде ондай тамақ ертесінде қалмайды, қазір қалдырмай істеп жүрмін, өйткені көбісі желіне бермейді тамақтың. Сонымен кішкентай ғана, кішігірім ғана істеймін, болды. Енді сағатын жөндеп қоятын болам. Сағатын жөндеп қойған сайын постоянно свет өшіп қалады. Бір жол енді свет өше ма, өшпей ма көретін боламыз, бірақ сағатына жөндеп қойсам, постоянно осы сағатқа қарап жүреміз негізі. Одан кейін сіздермен бірге осылай даладағы есікке ауысатын боламыз. Бұл жерде енді ішін эмульс салады ғой, кухняның ішін, сол жерлерде есікке жағылған болатын. Сол есікке жағылғаннан кейін солардың бәрін жақсылап сүртіп аламыз. И сыртында да эмульса шашыраған болатын, соларды жақсылап сүртеміз. Оның алдында да жаңағы ложик ұрған кезде де балшықтар жабысқан болатын, солардың бәрін жақсылап сіздермен бірге сүртіп алатын боламыз. Бүгін бізде ауа райы өте керемет, салқын, күшті болып тұр. Кішігірім әйтеуір себелеп жаңбыр жауып қояды, жаусам ба, жаумасам ба деп ойланып тұр, ерініп тұр ғой, в общем. Сонымен әйтеуір түске таман уже кішкене болса да күн шыға бастады. Азанда кәдімгідей салқын болып, жаңағы себелеп арасында әйтеуір. Негізі бүгінгі ауа райы өте керемет, қолайлы болды тірлікке. Одан кейін бұл есікке негізі мен аппаққа краскілеп тастадым ғой, мен ойлап отырмын да, басында бірінші әкелген кезде краскілеп тастау керек еді, сол кезде осының ішіндегі картоны майыспайтын еді да, бізде көбінесе жаңа кухня буланып кете беретін еді, өйткені тесік жоқ етін. Сол кезде сол буланғаннан есікте буланатын, сөйтіп суы ағып, жаңағы ішіндегі картон қағаз сияқты сол майысып кеткен болатын. Өздеріңіз байқап тұрғандарыңыздай, бұл жерде тек қана бірінші губкамен сүртіп алып жатырмын, өйткені кетпейтін эмульсиялар бар, цементтер бар дегендей, солардың бәрін жақсылап кетірдім. Одан кейін мына есікке көптен бері жумаған болатын, содан кейін осы төменгі жақтары кәдімгідей қатты кірленіп қалған, солардың бәрін жақсылап сүртіп алдым. Одан кейін суымды ауыстырып, осындай таза майлықпен тағы да үстінен жақсылап сүртіп алдым. Өйткені таза майлықпен сүртпесең эмульсия кетпейді, сатпал болып қалады. Негізі ең оңай әдіс бұл жерде жаңағы даладағы суды қосып, шлангымен жақсылап жуып алу өте жақсы керемет тәсіл, бірақ мына жерде есіктің алдын су қылғым келген жоқ, құрғақтай болып тұрған жақсы маған, өйткені үйге барлық жаңағы балшықтар кіреді. Сонымен лучше осылайынан қолмен сүртіп алайын, зато есіктің алды таза тұрады. Мінекей өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай барлығын жақсылап сүртіп алып жатырмын. Бірнеше қайтара сүртіп алдым. Енді кейбір жерлерін үзіп тастасам, өйткені ұзақ болып кетеді бұл жерде.
Мінекей енді есікті жақсылап сүртіп болдым. Бүгін менде стирка өте көп, қолмен де жуғаным бар, и стирка қосқаным да бар. Мінекей біз осылайынан барлығын эмульсалады сырты. Кішкене болса да адам болып қалды. В общем, мына жерде есікті мінекей жақсылап сүрттім. Кейбір жерлерінде бар енді кішкене нолар, енді істеген адамға байланысты. Мен сүрткен кезде көбісін кетіре алмадым. Мінекей ішінде өйстіп жақсылап сүртіп алдық. Мінекей сурет жабыстырып тастаған болатын тесіктеріне, бір-екі қатты көрінетін тесігі бар еді, сол жерге өйстіп суреттерді жабыстырып тастадым. Өйткені онсыз болмай жаман көрініп тұр. Мінекей бізде ауа райы осылайынан болып тұр. Түстен кейін өйстіп кішкене болса да күн ашылды. Енді мына жерде біз кішігірім қыдырған болатынбыз. Кешке таман Жеңіс паркіне бардық. Негізі мүлдем бармаппын, ойыма да келмепті сол Жеңіс паркіне бару деген. Бұл жолы енді бірінші рет бардық. Енді бізге ұнады. Алмат осындай неден горкадан кашенді, одан кейін осындай тир атты. В общем, папасы екеуі демалыс күнімізді осылайынан қызықты өткіздік. Мен сіздермен бірге жақсылап үйлерді жинастырып алдым. Әрине ремонттан кейін әлі де бар майда шүйделер. Оның алдында да жақсылап стирка болған болатын майда шүйделер, солардың бәрін жақсылап жинастырып алдық. Енді кішігірім қалды, соларды жақсылап сіздермен бірге жинайтын боламыз. Мен влогымды аяқтайын, сіздермен қоштасайын. Сау болыңыздар.